Хабарымызды шыңғыл жағалықтан бастаймыз. Алматыда тапа-тал түсте атыс болып салдарынан бірнеше адам қаза тапты. Жаңа ғана белгілі болғандай 5 адам қаза тапқан, солардың екеуі тәртіп сақшылары. Бұл қанды қырғынға не себеп, оны Алматыдағы меншікті тілшіміз және Әбдібектен сұрап білейік. Ол бізбен дәл қазір Skype арқылы байланыста. Жәнібек, Жәния, сонымен бұл қанды қырғынға не себеп, назарымыз сізде? Қайырбек, қайырлы кеш дей алмаймын, себебі қазалы хабарды жеткізгелі отырмын. Бүгін кешкі сағат 5 шамасында Алматының Алатау ауданындағы Ақбұлақ ықшам ауданында жан түршігерлік оқиға болды. Аудандағы жеке үйлердің біріндегі тұрғындарды көшіру туралы сот бұйрығын орындауды талап етіп сот орындаушысы келген, ал үйдің иесі 67-ші жылы туылған Д есімді азамат көшпеймін деп агрессия танытып, қару алып шығып келгендерге оқ жаудырған. Қолда бар дерекке сенсек, 5 адам оқиға орнында тіл тартпай кетті. Қаза тапқандардың арасында 2 полиция қызметкері, атап айтқанда учаскелік инспекторлар бар. Сонымен қатар сот орындаушылары мен бейбіт тұрғындар да қаза тапқан. Жараланғандардың саны әзірге белгісіз делінген хабарламада, ал күдікті аңшылық қарумен оқ атқан болып шықты. Алматы полиция басқармасы қаза тапқан полицейлердің атын жариялады. Қызмет бабында жан тапсырғандар Алатау ауданы учаскелік инспекторы полиция майоры Дархан Сүлеев 82-ші жылы туылған, екіншісі Байғазиев Нұрбол 88-ші жылы туылған, ол да учаскелік инспектор полиция капитаны. Біздің арнаның ұжымы қаза тапқан полицейлердің отбасына қайғырып көңіл айтады. Қазір ішкі істер министрлігі жан түршігерлік оқиғаның мән-жайын анықтап тексеріп жатыр, ал күдікті қамауға алынды. Қайырбек, мендегі ақпарат әзірге осы, сөз тізгіні өзіңде. Яғни және жауапты тұлғалардың нақты мәлімдеме жоқ қой әлі, иә? Негізі Алматының полиция басқармасы баспасөз хабарламасын таратты. Сол хабарламаға негізделген ақпаратты мен қазір айтып шықтым. Бұл жайтында назарыңызда болсын. Алдағы хабарларымызды міндетті түрде өзіңізге қайта байланысқа шығып, мән жайды білетін боламыз. Рахмет. Еске салайын, Алматыдан Skype арқылы байланысты болған және Әбдібек.